Алматы облысының Ашшыбұлақ елді мекеніне 4 айдан кейін қайта оралдық. Даудамайсыз бағдарламасында интернеттің түйткілін айттық. Өкінішке қарай мәселе түбегейлі шешілген жоқ. Енді қазір мектеп карантинге жабылған, ал интернет жоқ ауылда балалар қашықтан қалай білім алып жатыр. Тұрғындардың пікірін білеміз. Мына ағаш сақтарда істеймін, ағаш. Жазда ана ағашқа шығып отырамыз. Телефон қыздырып қоямыз. Олай ары. Кілімнің бұрышына. Мектепке барғың келе ма? Иә. 31 жылда мен бір әкімнің түрін көрген жоқ ауданның. Жауапкершілік жоқтың салдары ғой осы. Малы қоңды, өрісі төлді, табиғаты көркем мекеннің ел жұртының карантинде сапасыз интернеттен әбден әбігерге түскен былтыр күзде даудамайсыз бағдарламасында көрсеткенде Ақсу ауданының әкімі Ашшыбұлаққа жаңа жылға дейін цифрлық Қазақстан келеді деп уәде берді. Қараша қазан айында бізде жоспарда тұр интернет жүйесі Ашшыбұлақ ауылына. Қазіргі уақытта жер мәселесін бөлу, жаңағы проводтың өтетін жерінен, желінің өтетін жерлерін біз жер мәселесін бөлу мәселесін шешіп жатырмыз. Сол егер қараша айындарында уже біз интернет Ашшыбұлақта болады. 100 мегабит секундына үлкен высокая скоростный интернет болады. Білім және ғылым вице-министрі Шолпан Карина бізге берген сұхбатында Ашшыбұлақта интернет бар деп шегелеп айтқан еді. Интернеті жоқ мектепте Ашшыбұлақ ауылын алатын болса, бұл жердегі оқушылар шынында да интернетті 4 мегабитке қосылғандығы бар, бірақ бүгінгі күнде өлшеу жасатқыздырдық. Бірде 3G жеткілікті интернет бар екендігін көрсетті. Бағдарлама эфирге шыққаннан кейін Ашшыбұлақ ауылында мынандай мұнара пайда болды. Бірақ тұтынушыға интернет жеткен жоқ. Неге? Қазір оның себебін осы ауылдың тұрғындарынан сұраймыз. Қазір 220 мен істеп қосылып тұр. Негізінде бұл 380 болып керек екен. Столы тарту керек. Ал мына қоршау сыймай қалды. Ертең мынаға мал бірдеңке кірсе, мынаны сындырады. Мынаны мына ішіне кіргізбедіңдер десек, салып жатқан мына ненің кем дейді. Түйткіл түбегейлі шешілмеген. Шешілмеген, дұрыс айтасыз. Ал енді мына қоршаудан күні мен әлгі кімге? Мына Алматыда осыны құрғанға 8 күні звонить еттім. Кім ана? Мына вышканы тұрғызып қойыңдар. Ал енді жанындағы ана табақтарын кішкентай ғана неменеп тұр. Ертең мал келіп түйкенде аналардың бәрін бұтшын шығарады. Сол кім нетеді десе өздерін пролкімен қоршайсаңыздар, сондай әңгіме бола ма? Мен жауапкершілік жоқтың салдары ғой. Елдің үмітін үкілеген базалық станса осылай интернетке 3 айдан бері қосылмады. 3 ақпанда Ашшыбұлақтағы Мәншүк Мәметов атындағы орта мектепте бір маманнан коронавирус індеті анықталып, білім ошағы карантинге жабылды. Шәкірттердің білім ұясына қашан оралатыны әзірге белгісіз. Мұғалімнен алғандай білім болмайды. Болмайды әрине. 13 күні келіп олардан қайталап тест алынады. Егер де олардан отрицательный шықса, бұйыртса үмітіміз бар. Дүйсенбіден бастап балаларымыз мектебімізге білім ошағына қайтадан оралады деген үмітіміз бар. Әзірге бұл нақты шешім емес. Тек қана болжам. Өйткені біз оны нақты шешім аудандық сес береді. Сонымен интернетсіз ауылда 100 оқушы қашықтан қалай оқып жатыр. Бірнеше үйге кіріп көрдік. Телефонды қыздырып қоямыз. Олай ары. Кілімнің бұрышына. Көшеде жаңағы диалайн есі тағын кезде, мегабайтпен ашатымыз. Осылай қолып қой. Қазір енді диалайн мүлде жоқ. 21 ғасыр деп кім айтады? Интернет жоқ. Связь жоқ болған связь қойды. Берік ұлы мен қызына мұғалімдер жіберген тапсырманы WhatsApp желісінен 3 сағаттан бері аша алмай әлек. Бұны көтеріп аламыз, ана үйге барамыз, қай жерге сетіп бар сөйреу қоямыз, терезенің алдына қоямыз. Ағашқа қойдым, ол жерден ұстамай қойдым. Одан төбеге шығарып қойдым. Төбеге шығарып қойған кезде айбат істеген. Енді мына жерге жаңа антенна қойды, екеуі бір біріне памяқ болып тұр ма, қазір ауша ашпайды. Мектепке барғың келе ма? Иә. Сағындың ма мектебіңді? Неге? Жылама. Қиналып кеттіңдер ма? Неге қиналып кеттің? Неге жылап қалдың? Ұрсамыз ма?
7-ші сынып оқушысы ерсінді қашықтан оқу қажыттан сияқты. Таңатқаннан күниясына отырғанша оқушылар осылай телефонға көз тігуге мәжбір. Бұлар ұстаздың дауысын ұмытқан. Себебі мұғалім жолдаған сурет бұлыңғырланып, біз кеткенше ашылмады. Қай сабақтардан ашылмай қалды, көрсетші? Міне осы әдептен ашылмай қойды, міне. Қаншада жіберілген, тан көрейінші? Сағат 2:50 болды. Жақындатып камераға түсіріңіз. Міне сағат 14:56 минут өткенде жіберген үйдің тапсырмасын. Мұқағали мәңгілік ғұмыр тақырыбындағы адалдық сағаты. Міне жі. Сағат қазір 5:37 кетті. Міне бала әлі күнге дейін ақпаратты ала алмай отыр міне. Біз вайфай қойып едік, қуанып едік, одан кейін кешке жақын вайфай құрып кетті. Ашып кетті әпше. Бір аптадай болды. Онлайн оқығанбыз. Таңғы 9-дан қанша уақытқа дейін оқиды балалар? Сағат 1-де басталады сабақтар. Ашпай қалған тапсырмаларын отырғызып ашқызамыз. Өйткені таңертең кішкене несі ашылады. Ашпай қалған тапсырмалар. Түнгі 12-ден кейін кішкене ашады. Оны түнгі 12-ге шейін шыдамайды бұлар. Таңғы сағат 9-дан түнгі сағат 11-ге дейін бала сол жерде отырады. Бұл денсаулығына зиян ғой. Зиян болса да қайтеміз. Балаға білім керек. Болашағын ойлау керек. Денсаулығы бір жағынан тағы жаман. Мен білмеймін. Білім сапасы қалай деп ойлайсыз осы? Өзіңіз көрдіңіз. Бір аптадан бері балаларыңыздың қалай оқып жатқанын. Мен білім сапасы жоқ деуге болады ғой. Мынадайда білім, қандай білім болады мынада? Енді өздеріңіз қарасаңыздар, білім жоқ қой. Ала алмайды. Неге олай ойлайсыз? Түсінбейді бала. Мұғалім берген тапсырманы түсінбегеннен кейін жаңа кітаптағы суретке суретті мына тапсырманы орындаңдар, мынандай не бетті ашыңдар. Сол бетке қарап жаңағы тапсырмасын жазыңдар. Или мынаны оқып маған қайтарып қайтып беріңдер. Оны оқып беріп қайтып берген бала түсіне ме? Айтып түсіндірмегеннен кейін. Яғни ол кітаптан өзімізде оқыта береміз ғой деңізші? Иә, үйден оқыта береміз. Ол біз бергенде мұғалімнің қажеті жоқ болып тұр ғой бұл жерде. Іздегеніміз көктен түскендей аудан әкімінің орынбасары Амандос Сабырбаев ауылға өзі келіпті. Жақсы, міне балалардың қазір қалай сабақ оқып жатқанын көрдік. Балалар әбден бір аптаның ішінде қиналып кетіпті, балалар көзіне жас алды. Сырттай оқытып жатырмыз балаларды. Содан кішкене қиындық туындап жатыр. Сіздердің келгеннен кейін біз осы жерге LC Commerce деген фирма келіп жаңағы интернет желісін орнатқан. Бірақ орнатқаннан кейін мен өзі жұмыста болған жоқ, шығып мына 2 апта болды осы мен айналысып жатқаныма. Орнатқаннан кейін бұлар 220 электр желісіне қосылған ғой. Ол күші жетпейді, тартпай тұр. 380-ге бұлар енді жаңағы қалай деп айтсам, техникалық ахуал жасайды, техусловие дейді ғой. Техусловие біздің электр жүйесі бөлімімен жасаған. Енді олардың бағасы қымбат деп шығады. Бағасы кімге қымбат? Бағасы жасап жатқан адамға қымбат. Жасап жатқан адамға айтады, бізге бұл қымбат дейді. Бұл жерге 16 жаңағы бетондық опора қою керек, оның проводы қою керек, оның трактор алып керек, оның қазу керек, оның орнату керек, кран алып керек. Одың ең қиыны бұл тауға қарай шығу керек дейді. Сонымен дегенмен де келістік. Жаңа жылға дейін кіргіземіз деп өткенде уәде беріңіздер. Мұғаліммен бала арасында ешқандай байланыс жоқ. Енді бірге барып көрейік, сізде жүріңіз бізбен. Жүріңіздер, бірақ бұл кемшілікті жаңа интернетті. Біз тез арада шешуге осыны алып келгенге, кішкене ауырай жүлгеннен кейін, жол ашылғаннан кейін, арғырай осымен айналысып отырмыз. Бірақ біз күнделікті, мен тағы да айтамын осы күнделікті біздің назарымызда тұрған мәселе. Жергілікті атқарушы органдарда мына келіп интернет желісін қоямын деген жаңа фирмаларға бізден ешқандай кедергі болған жоқ. Келді, жерін бөліп беру, басқа шаруалар бізден шығатын шығар, біз бәрін тез арада шешіп бердік. Сіз аудан әкімінің орынбасарысыз. Мен сізден сұрайыншы, статистика бойынша Алматы облысында Ащыбұлақ елді мекенінде интернет бар. Бірақ жылдамдығын біз көзбен көрдік қой. Неліктен жалған мәлімет бересіздер? Интернет бар ауылдардың тізімінен Ащыбұлақты сызып тастау керек шығар? Жоқ, оны қазір енді интернет мектепте бар. Жоқ, мектеп жабық қой. Иә, мектеп жабық болғанда бір ақ апта уақыт болды ғой. Белгісіз қаншаға созылатын? Иә, белгісіз. Кешке
Кешкі сағат 7 болды, ауылдың балалары әлі сабақ оқып отыр. Тұрғындардың айтуынша, интернеттің жылдамдығы таңға қарай жақсаруы мүмкін. Бірақ ол кезде балалар ұйықтап қалады. Ана терезеде отырам, мына жерден ұстайды. Жазда ана ағашқа шығып отырамыз. Ана ағаш, әне. Апа, мына біз келдік, қайда балаларыңыз оқиды? Міне мына үйде оқиды, мына жерде. Ана ашпайды интернет. Мына әрең оқып жатыр интернетпен. Әлгі не сап бердік әлгі? Неме аты? Единица сап берді, соның арқасымен оқып жатыр мынау. Анау кішкентай оқыған жоқ әлі міне. Ашпайды соткісі. Интернетті сіздерде қандай, қай жерден аласыздар? Бар ма? Біз ана терезеге жабыстырып қоямыз. Көшеге шығады, туалеттің аса барады ма балам? Нені жабыстырып қоясыз? Пластилинмен телефон сөйтіп жабыстырып қоямыз. Әне пластилин жабыстырып қоясыз, оған телефон жабыстырып қоямыз. Енді мынау сұмдық болды ғой, ана күзде жасайтын нәрсені әлі жасамағаннан кейін интернетті бұл қалай ары қарай өмір сүреміз білмеймін. 14 күнге карантинге жабылып еді, қиын болып тұр сабақ. Сіз қай сыныпта оқисыз, кешіріңіз? 10 сыныпта. Аты жөніңіз? Тұрсымәлет Арман. Арман, қиын ба сонда сіздерге интернетпен оқу? Онлайн оқу сәл қиындау, иә. Мынау кітап па түсіріп жіберген? Иә, түсіріп жіберген ғой апа. Мына қана сбой деп тұр, мен қараңыздар, мына үйдің тапсырмасы, үйге берілген тапсырма, мені мен де басып көрдім. Қай кезде жіберілген мынау? Таңғы сағат 9:42 минут кеткенде мына үйдің тапсырмасын жіберген мұғалімнің жіберген тапсырмасымен және ескертуі ғана тұр 9:42. Содан бері әлі ашылған жоқ. Сіз 9:42-ден бері ешқандай жауап берген жоқсыз. Қалай түсіндіресіз мұғалімге сабақта отырғаныңызды? Терезенің түбіне барып, сөйтіп бір нәрсе алып кіріп аламын. Мен жаққа барам. Содан не істеп, ақырын-ақырын ашып аламын. 10-шы сынып орыс тілінен мені 9:42-ден бері сағат 9:42 минут өткенде мұғалім жіберген тапсырма мені бізде ашуға тырыстық, ашылмайды. Сүру тобымен бірге барған аудан әкімінің орынбасары таңертеңнен бері дәріске қатыспаған, діңкесі құрып отырған шәкірттердің машақатын көрді. Немерелермен интернет іздеп шаршаған әженің де айқайы қатты шықты. Осы ауылға үйленгелі 31 жыл болды. Мен 31 жылда мен бір әкімнің түрін көрген жоқ ауданның. Қандай кісі келіп жатыр, қандай кісі кетіп жатыр, бір әкімді мен танымаймын. Мысалы, әкімдер келіп, ауылға келіп, халықпен сөйлесіп, былай танысушы еді, біз жақта ондай жоқ. Жоқ, айтпаңыз, мен аудан әкім орынбасары. Сіздің үйіңізге келіп тұр. Орынбасары болса да, мысалы, ауданның әкімінің өзі келу керек қой бізге, мысалы, біз әкімнің түрін көруіміз керек. Қандай кісі, мысалы, баталықта бар біз тұрмыз, елдердің үйіне. Сол сияқты келу керек қой, ауылға келу керек қой, үйге келмеске. Білмейміз біз, мен телевизордан көреміз. Не, телевизордан да көрсетпейді ғой ол ауданның әкімі бізде. Стол орнатпағалы талай болды, стол орнатады, мен орнатады деп. Қанша болды? 3 ай болды ма? 4 ай болды ма? Ойбай, ноябрьдің 27-сі, декабрьдің 27-сі, январьдың 27-сі, 3 ай болды. Сұмдық қой, 3 айда бір рет орындалмаған стол ба? Басқа басшы болса баяғы тұрғызатын едің шығар енді. Білмеймін сен қандай. Қалай шамалары келмей жатыр электросеттің бастықтарына. Сағат 9:42 минут өткенде жіберген мұғалімнің тапсырмасы әлі ашылмайды. Көрдің, мен жаңа сізге жауабын айтып бердім ғой, интернетті тез арада қосып беруге барлық жұмыстарды атқарамыз енді. Балалардың біліміне кім жауап береді? Балалардың біліміне біз жауап береміз енді. Қалай жауап бересіздер? Мысалы, тапсырманы ары қарай қайталай алмайсыздар ғой. Мысалы, сіздер оқуды тоқтатып тастай алмайсыздар. Жоқ, оқуды тоқтатып тастай алмаймыз. Оқу процесі жүреді ғой. Мәселе бұл жерде былай. Бізде мектепте қашықтан оқытуға көшкен кезде бірнеше процедура жүзеге асырылады. Біріншісі жаңағы WhatsApp желісі, соны телевидение арқылы оқу. Телевидениеден күнделікті қазір не бойынша, расписание бойынша өзі қойылған сабақтар жүреді. Әр сыныпқа бөлініп-бөлініп, иә? Еларна және Еларнада орысша, Балапан телеарнасында қазақша. Сонан балалар тапсырмаларды жаңа тақырыппен танысады. Содан кейін мұғалімдер WhatsApp желісі арқылы тапсырмаларын береді. Содан кейін кері байланысты WhatsApp арқылы алады. Егер тапсырманы сізге көрсетейінші, беріңізші жаңағы ашылмай отқан сабақтарды беріңіздерші маған. Білесіз ба осындай? Білемін, әрине, әрине. Бұл проблема бар. Енді неліктен сіздер осыны мысалы балаларды қинайсыздар? Екі ортада балалар қиналады. Біз ешқандай ата-ана, ешқандай мұғалім не қып жібермедім деп жаңағы. Не қып жібермедің емес, мынадан бала не оқиды? Қараңыз міне, бала міне ашылмаған міне. Егер бұндай жағдай жаңағы ашылмаған бала егер де тапсырма орындалмай жатса, сынып жетекшісіне хабарлайды. Міне, сбой, міне.
Қайда еріктілеріңіз? Мені 9.45-тен бері баланың сабағы ашылған жоқ. Интернет жоқ. Балалар тапсырманы, жаңа бір бала жылап қалды. Оны жасырып тұрған жоқпын. Шындықты айтайық, бала мен ұстаз арасында байланыс жоқ. Мен сізге айтайын, жаңа кішкентай балалар жылап қалды. Қандай жағдай жасап отырсыз? Сол проблеманы ата-ана біз бүгінмен ашамай отырмыз десе, міндетті түрде ерікті жіберіледі. Сіз неліктен осын мұғалімдеріңіз айтпайды? Мұғалім дабыл қағу керек. Міне, біз де интернетті іздедік. Кешеден бері мен байланыс аясынан тыс жерде жүрмін. Цифрлы даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин, білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов Ащыбұлақтағы тұрғындардың ащы жанайқайын қашан естиді. Бұл мәселені бізде түбегейлі зерттейтін боламыз. Білім және ғылым министрі Асхат Қанатұлы 9 ақпанда президент Қасым Жомарт Тоқаевпен кездесуде пандемия тұсында оқушыларға қолайлы орта қалыптастырылды деп айтыпты. Ал Ащыбұлақтағы шәкірттердің түйткілін министр мырза білеме мектеп басшысынан сұрады. Екінші күні осы Ащыбұлақ ауылында жүрміз, бірде бір еріктіні көрмедік. Енді кеше бардық, үйінде мүлдем интернеті жоқ, жаңағы балаларға еріктілер келмеген. Енді мәселе мында ғой, көрдіңіз бе? Сіздер кеш уақытта келдіңіздер, мұғалімдер жаңағы еріктілер бар, бұл кезде тапсырманы беріп. Айтты ғой, келген жоқ деп. Енді келіп жатқан болса айтар еді ғой, бізге көрсетер еді. Мысалы, сіз өзіңіз де көрсететін едіңіз, кеше көрсете алмадыңыздар ғой, шыққандай. Міне, бізде еріктілер жұмыс істеп жатыр. Жазира, міне тапсырма, балалардың мұғалімдер әкеп берген тапсырма мен деп. Енді бұны былай жалғаса берсе, балалардың білім алу сапасы қалай болмақ? Жаңа айтып өткендей, бұл еріктілер. Енді қадағалайсыз ба? Қадағалаймын, міндетті түрде қадағалаймын, оның барлығы өзі. Өйткені қараңыз, бұл сөз жүзінде айтылғанмен, іс жүзінде басқаша екенін көрдік. Сіз де көрдіңіз, мен де көрдім, дұрыс па? Біз шындықты айтып үйренейік. Өйткені қаншама шәкірттеріңіз қазір эфирден көріп отыр. Мәселе шындықты айтқанда емес бұл жерде. Мәселе бізде мектепте Wi-Fi терминалы орнатылған. Ол мектепте, түсінікті. Дәл қазіргі жағдайда балалар үйде онлайн арқылы оқып, қиналып жатыр. Яғни үй тапсырмасын көре алмай отыр. Соны сіздер жаңа білім және ғылым министрі қазір бізді көріп отырған болса, неліктен осы мәселені тікелей жеткізбейсіздер? Міндетті түрде хабарлаймыз. Жаңағы не үші күні шешім шыққан кезде бізде бірден жаңағы аудандық білім бөліміне бізде міне осындай маманнан коронавирус індеті анықталды деп міндетті түрде біз не береміз, хабарлама береміз. Ауылдағы жұрттың жанайқайын парламент мәжілісінің депутаты Ғазиз Құлахметке айттық. Алматыдан 400 шақырымдағы елді мекенге келген халық қалаулысы тұрғындардың уәжін тыңдап, білім алу мүмкіндігі шектелген шәкірттердің құқығын қорғауға бел буып кіріспек. Қазіргі уақытта бұл жерде только связь ғана істеп тұр. Интернет бар, бірақ сапасы кішкене төмендеу. Өйткені жұмыстар до конца аяқталмады. Қанша сонда? 3G интернет қой қазіргі уақытта. Интернеті бар, бірақ сапасы төмендеу қазіргі уақытта. Жоқ, интернет тұрмақ 0% жоқ мынадан. Тұрғындар не үшін келіп тұр сіздің алдыңызға? Балалар білім ала алмай жатыр, осы мәселе. Сапасы төмен болды. Сол мәселеден осы проект жобасы ашылды. SMP 200+ деген. Бірақ енді олардың жоспарлары бойынша солай май айына шейін барып тұрды ғой енді. Енді жаңа айтқандай бір аптаның ішінде пысықтап талқылап өзіміз бір ұзатамыз. Егер ұзалмайтын болса сіздерге шығып көмек сұраймыз деп тұр ғой. Кеше сізге көрсеттім ғой премьер-министрдің протоколдық тапсырмасын. Бұл мен айналысып жатқан Қазақ Телеком. Бізде жер бөліп беру, жер бөліп бердік. Даже біз кей жұмыстар біздің тарапымыздан болмаса да соған көмектесіп жатырмыз. Нақтылайтын бір сұрақ, мына протоколдың ішінде нақты мерзімдері көрсетілген ба? Бұл іс шаралардың біту мерзімі, аяқталу дегендей. 2020-ның аяғына деген көрсетілген ғой. 2020-ның аяғы, қазір 2021-дің басы. 2 ай өтті, 3-ші айға қарап тұр жатыр. Қазір айтылып жатқан мәселе, иә, Жазира. Мына ауылдық жерлер мен қаладағы жерлердің балалардың білім алу теңсіздігі деген мәселе көтеріліп жатыр. Иә? Ауылды жерде өкінішке қарай білім сапасының енді бар жоғы тұрмақ, жалпы соған қол жетімділік деген мәселенің мүлдем атымен жоқ. Енді барлық жерде мен топырақ шашпай ақ қоямын, бірақ көбіне көп осындай шағын ауылдардың ішінде бұл проблема бастан асып жатыр. Орнаттыңыздар, иә? Қоршауы жоқ. Қараңыз, мына балалар мал кіреді ғой. Ертең атпен балалар шапқылап кеп бүлдіріп кетсе, тағы да ауыл интернетсіз қалмай ма? Подрядчиктермен сөйлесеміз оны қазір бәрін реттейміз. Мынау компартияның кезінде салынған столды ғой, үш күннің әкесінің салып кірген дүниеміз. Мына мұнарада стол болдан мұнараға шейін 150 метр екен, мен өлшегенмен. Ал енді осыған 2 ақ стол, оны анау проблема создавать, сіздерді анау астанадан алдым, мына кісіні етіп, ана кісіні етіп, ол не керек дүние?
артық не ғой, әңгіме ғой. Осы нететін болса, сол бір 200-300 томды әкеп бір, осы жігіттерің өзімен ақмен осын тұрғызып бір, ауылдың адамдарын бәрі ғыр болып көт. Күндертен, күндертен. Ертең сол орнатайды демеді, қар жауып көтті дейсіз. Ол... Кеше ғана жауды мұна. Кеше ғана қар жауды. Кеше ғана қар жауды мұна. Айтпесек, қатты қыр оқыған. Қазір далада жүр. Мұнаған қазір суға барған бал, анаған кірет, анаусынса тағып. Нелеріңіз сынды, ендік жылға қалады. Біз декабрьді күттік, желтоқсанды күттік, қаңтарды. Амалымыз таусылған министрлікке де хабарласық. Министрлікке ресми хат жолдадық. Мәселе шешілмеген соң мұны депутатқа өтініш білдірдік. Мұны депутат осы жерге келіп тұр. Жұмыстары жоспарлы түрінде жүріп жатыр. Ол жағынан олардан несі жоқ. Қайда жүріп отыр әкім? Не сөйлеп тұрсыңдер? Нені ауыртып болдыңдар ғой сендер? Не жүріп жатыр? Қайша сарды, откровенно айт шындыңды. Не жүріп жатыр? Мынауың ба, анауың қазір сыйлауында балдар дұрыс айтып отыр. Ананы бір тайшама бірдеңе сөз санауын құлақ болады ғой енді. Одан кейін тағы ана табағымыз жоқ деп тағы кім мына кісіні шақырамыз ба, мына кісіні шақырамыз ба? Оның өзі пәленбай миллион. Иә. Стопының өзі 2 миллион, 3 миллион болып тұрғаны, мынауың 30 миллион болып қалды. Жаңа жаңа жылға шейін қосылады деп осы жерде осы жасап кеткен жігіттер айтқан. Декабрьдің 15-іне шейін біз бітіруіміз керек. Бәріміз қалай? Түнгі сағат 11-ге шейін. Аяз. Фонарь жақтырсын. Фонарь жақтырсын. Бекер жасады. Оларға рахмет. Сонда 300 тобыны бізге қосып берсе дейді, қазып жаңа электрсіз. Біз келеміз да жалғас саламыз да қосып береміз. Сіздерге жаңа жылға шығып қойылады деді. Міне жаңа жыл емес, февральдің өзі ортасы болды. Егер де біз сол жаңағы мердігерлермен сөйлесіп, олар ары қарай созатын болса, онда біз сіздерге шығамыз. Біз сізге шығамыз, айтамыз. Көмекті через центральный қазақ телеком ба, сол жерден көмек көрсетсеңіздер. Енді мөлшер қанша оқты отырсыз? Давайте осы бір жетінің ішінде біз осының бәрін пысықтайық. Бізде енді жоспарымыз бар, келесі жылы, келесі айда десе, онда біз сіздерге шығып айтайық. Нәтиже болатын болса, сіздер хабарласасыз. Болмайтын болса, біздің қайтара келуіміздің қажеті бар ма? Жер аға, не сізге, біздің телефонымыз бар, біз сізге шығып сөйлесіп тұр. Барлық тараптарда. Бұл жерде көрдіңіз ба, атқарушы органның да шамасы келмей тұр ғой, шарасыздық қой. 11-ші сынып бітіретін балаларға қалай ертең ұлттық тестілеуден өтетін белгісіз. 9-ші сынып бітіретін балалар да ертең мемлекеттік емтихан тапсырады. Оның барлығы үлкен туындап отырған сауал ата-аналарды мазалап отыр. Жалпы министрлік тарапынан, білім министрлігі тарапынан, цифрлық жаңағы цифровизация министрлігі тарапынан міндетті түрде бір түсініктеме алу керек. Түсініктеме алу керек. Енді өз тарапымыздан министрлікке, екі айтып отырған екі министрлікке осы істің мән-жайы бойынша сауал жолдап, министрлермен хабарласамыз. Ол енді сөзсіз. Өйткені расында да білім сапасының жоқтығы, коронавирустың кесірінен және интернеттің жоқтығы деген сияқты сан алуан сылтау, мынау 11-ші класс бітіріп жатқан балалардың ертең институтқа түсуі мүмкіндігіне шектеу мүмкін. Ал ол жағдайда ол мәселеге кім жауапты болу керек? Сол мәселелердің бәрін ойлау керек. Депутаттық жиында білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовтен бір ауыз сұрасаңыз. Асхат мырза, қай ауылға барды екен? Интернеті жоқ ауылдағы балалармен сөйлесті ме екен? Осы сұрақ қаперіңізде болсыншы? Жақсы, аманатқа қиянат жоқ. Енді уәде бергеннен кейін сіздің айтқан уәж талап арыздарыңызды ол кісінің құлағына маңайындағы вице-министрлігі міндетті түрде жеткізіп. Мұнараның жанындағы жиында нақты шешім қабылданды. Интернетті қосуға жауапты компания бір аптаның ішінде нақты шешім қабылдап, нәтиже шығару керек. Егер ешқандай мәселе шешілмесе, онда мәжіліс депутаты қос министрлікті сілкіп алуға дайын. Яғни тұрғындарға уәдесін берді. Енді оның қалай шешілетінін әрі қарай күтейік.